Ассалаумағалейкум достар, және видео түсіріп жатыр едім. Кішкентай балалар жүрді. Кішкентай балалар жүргенде видео түсірмей қою керек екен. Тура осы видеоны түсірмей қою керек еді. Бірақ та қайдан бір күшті шығып жатып еді. Бір кезде бір кішкентай бала келіп қалды, сосын айналып енді былай артқа кетіп бара жатқан кезде ана бала қыз ғой кішкентай келіп қалды да, содан кейін мен тиіп кеттім. 360 градус көрсетейік енді. Қатты қозғалатын сияқты, себебі иығым тартылып қалып жатыр. Бүйтесің, айналасың. Мен білмеймін, ойым бөлініп кетеді айналған кезде. Видео түсіріп жатқанда содан кейін дұрыс істей алмай жатырмын. Ойыңыз барлығы болу керек. Сіз айналып қалу керексіз. Бұл жерде 180 емес, 360 градус. Яғни сіз турниктен секіресіз да, айналасыз былай. Сіз айналған кезде иықпен итеріп жіберуіңіз керек, осылай турниктен. Сосын оңға қарай, солға қарай айналып қалуыңыз керек. Білмеймін, бұл жерде менің түсінгенім бойынша бұл жерде тек қана попытка керек. Сосын музыка болса жақсы, музыкаға мен солай үйрендім өзім былай. Енді толық үйрене алмадым, сол попытка жасап жатырмын. Попытка үйден мүмкіндіктер жасасын. Жарып кетті. Қолым тартылып қалды айтпақшы мына жерде. Иыққа. Менің бір жетпей тұрған жерім осылай барып қолмен ұстап. Қазір ең өмірімдегі жақсы шыққан попытка жәнегі видео түсірген кезде соны көріңіздер. Сыртынан бақыласам осылай айналып бара жатамын да, бір ойым бұзылып кетеді, сосын ұстақ боламын да. Бірақ оң қолмен былай ұстап қаламын, жерге түсіп кетемін. Қазір жерге түсіп бара жатамын, бірақ қолым бүйтіп кейде мүлдем алыстап кетемін. Сіз жақын шығыңыз, аяғыңыз барлық сізге ұшып тұруыңыз керек. Солай. Соны айтайын дедім, білмеймін енді қашан үйренетінді, бірақ та осы жазда үйренгім келеді. Ең қызық, өзіме қызық ұнайды. Күрделі сияқты да, үйренген бірақ. Сол. Қандай видео керек достар, айтыңыздар, комментария шығаратын боламын, құдай қаласа. Каналға тіркеліңіз, лайк басыңыз, комментария және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ал біз ары қарай жалғастыра берейік, 360 градус жасап.